Қаракөл қойы. Шағылғымды басайын деп шағын аяқ шығып кетіп едім. Аяғым күйеді екен. Сосын шыдай алмай кішкене көлеңкеде тұра тұрасың. Өйтіп. Қазақ шаруасының жайлауы. Қызылқұмның ішінде. Шағын аяқ кей жатырмын. О, аяқ күйді. Аяқ күйді. Кішкене көлеңкеге тұра тұрайық. Жиырма бірінші ғасыр. Күндіз күннен қуат алып, кешке жарық шығарады. Сиыр. Міне осылай жемді дорбаны берді, төгіп шашпау үшін. Қарапайым қазақ шаруасы. Жайлауы. Атың кім? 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 Баяна? Ай, тамаша. Жасың нешеде? Екідесің ба? Иә. Үлкен азамат бұл. 20 жыл болды кеткенімізге. Шаруаның баласы едік. Қиық қалтаңның шаңырағы. Шаруасын жүргізіп отырған мәдениеттің өнтек балқысы. Шуай. Баяна деген құлыншақ. Екідесің ба? Руыңды көрсет, Баяна. Руыңды көрсетші. О, қиық қалтаң. Баянаның марғауы. Мысық па? Кімдікі, сенікі ма? Мысыққа келдік. Мысыққа келдіңдер ма? Иә. Жемді дорбамен жеп салыпсыз да? Екеуде жеп болған ба? Жемін береді, тауысқаннан кейін осылай алып тастайтын. Кәне. Тауысқанды бар. Төгіп шашпау үшін. Дорбамен береді осылай. Мынау да жеп болған ғой деймін, алып тастай бер. Сексеуіл. Сексеуілдің көлеңкесіне аяқты суытып тұрмыз. Мамырдың 20 нешесі бүгін? 22-сі топырақ қызыпты. Аяқ күйіп атыр көже. Аяқ күйді. Күйді аяқ. Жасаймыз қазір. Қосың ба? Міне Қызылқұмның топырағы. Үстіңе қанша жұқсаң да, жақсаң да жұқпайды. Қақтың түппеті кіресің. Қызылқұм. Жұқпайды. Бұған жердің топырағы. Осыған аунау үшін келгенде.
Қызылқұм шөлі. Әрең жүрмін, әрең. Көлеңге кетіріп кішкене аяқ суытып алмасақ. Керемет. Адам осы шөлінде сағынады екен ғой. Осы шөлінде сағынады екен адам. Тымы жоқ болса да. Қызылқұмның қазағы таңның атысынан күннің батысына дейін малдың соңында жүре бермейді. Бүйтіп арасындағы біреуіне ешкіге қоңырау ойлап қойды. Сосын осы қоңыраудың даусымен малдың қайда жүргенін біліп отырады. Қоңыраудың даусымен бағады. Соңында жүре бермейді. Қаракөл қойы. Оста болғым келмейді, қанатым бар күмістен жаратылған.